Армысыздар, менің құрметті оқырмандарым. Танымал блогер Ырысбала Экрембай атын жамылып, ақшалай ұтыс ойнатқан мектеп оқушысын тапты. Ол Ырысбаладан конкурс деп жалған ойын ұйымдастырып, блогердің оқырмандарынан ақша жинаған. Бұл туралы Стангит ақпараттығы хабарлады. Осы жолы бір күнін ешкіммен ұрыспай-ақ, 10 күнәнің 9-ы тілден демекші, үндемей жүрейінші десек те мүмкіндік бермейді ғой. Конкурстан 100 мың теңге ұтып алдыңыз, 5 мың теңге аударсаңыз ұтысыңызды салып жібереміз деп жалған конкурс жасап жатқан мектеп оқушысын тауып алдым. Ол Шардара ауданы Көксу деген ауылдың тұрғыны екен. 2007 жылы туған, әлі мектепте оқиды. Адамның атын жамылып, менің абыройыма нұқсан келтірді. 5 мың теңгесінен айырылған адам мені қарғайды. Мектеп оқушысының аты, жөні мен үйінің мекен-жайы қолымда тұр. 1-2 күнде Шардараға жолым түсіп тұр еді. Істі аяғына дейін жеткізем. Басқаларға сабақ болсын дегі блогер. Қызым неге ешқашанда кешірім бермеген? Қызым жылап жатыр. 1 жылға кешіріміңді берші. Алған ақшаның бәрін қайтарып береміз. Жергілікті полицияларды қозғамай-ақ қойыңызшы. Әкесі өте қатал еді. Бұл туралы естісе қиын болады деп анасы жалынса да кешірім бермейтінімді айттым. Одан кейін қызы да шықты. Алған ақшаны полицияның көзінше аударасың дедім. Әке-шешесінен бұрын қыздың өзіне жазғанымда телефон тұтқасын көтермеді. WhatsApp-қа жазғанымда оқыды да бұғаттап тастады. Қатты ашуланып кеттім. Басқа адамдарға сабақ болсын. Мен жазбамның астына мені қаралап даттап жатқан оқырмандарымды да жазалап аламын, деді Ырысбала. Еске салсақ, Ырысбала 81 үйдің тапсырғаннан кейін қайырымдылықпен айналысатынын айтқан жазған болатынбыз.